Шарль Перро, Қызыл телпек. Ертеде орманның ішінде мейірімді қыз бен оның анасы өмір сүріпті. Қыз басына әрқашан қызыл телпек киіп жүретін. Сондықтан жұрт оны қызыл телпек деп атап кетіпті. Бір күні анасы айтты: «Қызым, әжен ауырып қалыпты. Мына себеттегі бәлішті соған апарып келші». «Жарайды, анашым, мен қазір барамын». «Балам, орманнан тура жолмен жүр. Бөгелме, бейтаныс адаммен сөйлеспе, жарайды ма?» «Иә, анашым, түсіндім». Қызыл телпек қуанып, себетін алып орманға кіріп кетеді. Орман ішінде әдемі еді. Құстар ән салып, көбелектер ұшып жүр. Бірақ кенет ағаш арасынан бір қасқыр шыға келеді. «Сәлем, кішкентай қыз. Қайда бара жатырсың?» «Сәлеметсіз бе, мен әжеме бара жатырмын. Ол орманның ар жағында тұрады». «Қандай жақсы. Ал себеттің ішінде не бар?» «Әжеме арналған бәліш жатыр». Қасқыр ішінен: «Бірден екеуін жесем бе екен? Қызыл телпек, қарашы, ана гүлдер қандай әдемі. Әжене сыйлық ретінде теріп алсан, қуанар еді ғой». Қыз гүл теруге кетеді. Ал қасқыр жымын етіп, әжесінің үйіне қарай жүгіріп кетеді. Әже үйінде төсектің үстінде жатыр екен. Қасқыр есікті қағады. «Кім ол?» «Бұл менмін, қызыл телпек. Саған бәліш алып келдім». Кел балам, есікті аш». Қасқыр есікті ашып, әп-сәтте әжені жұта салады. Оның орамалын киіп, төсегіне жата қалады. Көп ұзамай қызыл телпек те келеді. «Сәлем, әже, мен саған бәліш алып келдім». «Кел балам, жақында». Қыз жақындап бір түрлі нәрсені байқайды. «Әже, сенің көзің неге үлкен?» «Сені жақсырақ көру үшін, балам». «Ал құлағың неге үлкен?» «Сені жақсырақ есту үшін, балам». «Ал түстерінше неғып сонда үлкен?» «Сені жеп қою үшін». Қасқыр секіріп, қызыл телпекке ұмтылады да, оны жұта салады. Біраздан кейін қасқыр ұйықтап кетеді. Дәл сол сәтте орманшы өтіп бара жатады. Терезенің ішіне қараса, бір түрлі құбылысты көреді. Қасқыр ұйықтап жатыр, ал оның іші қимылдап жатыр, өзімен өзі. Орманшы есікті тарс ашып, кіріп кетеді. «Тұр, қатыгез қасқыр!» Қасқырды ұстап алып, ішін тіліп жібереді. Әже мен қызыл телпек тірі екен. «Ой, рахмет, орманшы, рахмет, балам». «Рахмет, аға, рахмет». Әже мен қызыл телпек өте қуанышты болды. Ал қасқыр ұялып айтады: «Мен енді ешкімге зиян тигізбеймін». Міне балалар, осыдан кейін қасқыр жаман іс істемейтін болды. Қызыл телпек болса, анасының айтқанын әрдайым тыңдап жүреді. Балалар, ата-ананың сөзін тыңдасаңдар, қауіпсіз боласыңдар. Бөтенмен сөйлеспеңдер, жолдан бұрылмаңдар. Сонда бәрі жақсы болады.